Менің аты жөнім Орған Інжу. Мен Баймырза Беспаев атындағы мектеп гимназияның 4-ші А сынып білім алушысымын. Бүгін атанам мен Жеңіс саябағындағы Жауынгерлік даңқ аллеясына барып, үлкен атамның есімі Орғанов Қали деп жазылғандығын көрдім. Осы шама жауынгерлердің тізімінде оның да есімі жазылғандығы менің көкейімде мақтаныш сезімін орнатты. Әже! Әрі көбірек мағлымат алу үшін әжеме қарай асықтым. Сол кезде әжем атамның ерлігі жайлы айтып берді. Аталарың 1919-лы Ақтөбе облысында дүние келген. 1938-лы педагогикалық мамандығы бойынша институтты бітіреді. 1941 мен 45 жылдары Ұлы Отан соғысына қатысып, Берлинде алуға қатысқан. Майданда көрсеткен ерлігі үшін Қызыл Жұлдыз, 2-ші дәрежелі Отан соғысы, Германияны жеңген үшін және тағы да басқа ерліктер мен еңбегі бойынша медальдар мен марапаттарға ие болған. Ауылымыздың мектебінде мұғалім, директордың орынбасары қызметін атқарған. Қазіргі уақытта аталарының құрметіне көшеті берілген. Ұядан не көрсе, ұшқанда соны іледі дейді қазақ. Олардан өсіп өніп келе жатқан өнегелі, өнерлі ұрпақсыңдар айналайындар. Ұрпақ тәрбиесі ұлт болашағы деген халық даналығы жерден жайын айтылмаса керек. Қазіргі күні сол ұрпақтың тәрбиесімен айналысып, тізгінінде ұстап келе жатқан менің әкем мақтанышым. Оның әрбір іс-әрекеті бізге үлгі. Қазмұнайгаз саласында қызмет атқарады. Өз отамызда ән айтып, домбыра мен баян тартады. Анам сүйенішім, қос шынарым. Шәкірттерін білім нәрімен сусындатып, жақсы қасиеттерді бойына дарытып, тәлім тәрбие, адамгершілік, рухта бағыт-бағдар беруде ұстаздық қызмет атқарып келеді. Сонымен қатар, халық тұрмысында қолданылатын ұлттық қолөнердің бірі құрақ тігумен айналысады. Үлкендерге қарап, өсіп-өне келе жатқан біздерге де дұрыс бағыт-бағдар беріп, білімді, өнегелі, өнерлі болып, өсуіміз үшін ата-анамыз маңдай терін төгуде. Оған дәлел ретінде 11-ші сынып білім алушысы ағам Ернұр көлік құрастырғанды және дәнекерлеп сөрелер жасағандығын атады. Ал 8-ші сынып білім алушысы ол жасаған болса, араб әліпбиін меңгеріп, араб тілінде сөйлеуді үйреніп сауатын ашуда. Ең кенжеміз Әділенім 1-ші сынып білім алушысы. Өзім барып жүрген спорт кешенінде серпе гимнастикасына қатысып, өзін сол жерде жетілдіруде. Ал өзіме келер болсақ, 6 жасымнан бастап Тараз қаласындағы нөмірі 1-ші облыстық балалар мен жасөспірімдер спорт кешенінде көркем гимнастикаға қатысып келемін. Жаттықтырушым Балзия Әбдінаби қызы осы уақытқа дейін алған жетістіктерім баршылық. Оған қоса түрлі үйірмелерге қатысамын. Соның ішінде әуесқой өнерімнің бірі заманауи өнделген жүндерден, бұйымдардан жасау секілді қолөнершілігімде бар. Судың сүзілмейтіні, өнердің үзілмейтіні секілді қазақтың өнерін ғасырдан ғасырға жеткізіп, мерейін асырып жүрген елімізге баршаға үлгі боларлық өнері отбасыларды аз емес. Солардың бірі менің отбасым деп нық сеніммен айта аламын. Бүгінде парасат жасына қадам басып, отбасы деген бақыттың ұясын жылыныққа толтырып, түтінін түзу үшін киелі шаңыраққа ие болып отырған әжем. Атанам біздерге өнер деген сөздің мән мағынасын ұғындырып тәрбиелеп келеді. Әкеден көрген өнеге мен анадан алған тәлім біздің өмірлік бағдаршамымыз болмақ.